Перуде полицейлер 2 тонна кокаин тәркілет. Қаскөйлер оны көкөніс салынған құтының ішіне жасырған. Есірткіні осылай Нидерландқа жеткізбек болыпты. Тәртіп сақшылары 6 адамды қамауға алды. Олардың 5-еуі жергілікті тұрғындарда, 1-еуі Сербия азаматы болып шықты. Айта кеткен жөн, Перу, Боливия мен Колумбиядан кейін әлемде кокаин өндіруден көш бастап тұр. Есірткі тасымалдайтын топты сербиялықтар басқарып отырған. Қажетті қаржыны да солар тауып берген. Қолға түскен Сербия азаматы сол қылмыстық топтың бір мүшесі. Қаскөйлер жасырын тауарды діттеген жерге теңіз жолымен жеткізбек болған.